Жамбыл облысында тәуелсіздік жылдары әлеуметтік сала айтарлықтай көрсеткішке қол жеткізді. 28 жылда өңірде 245 білім, 126 денсаулық сақтау, 500-ге тарта спорт нысандары жаңадан салынды. Мереке қарсаңында олардың қатары тағы 41 медициналық нысанға жаңартылды. Тәуелсіздік алған жылдардан бастап өңірде 126 медициналық нысан салынды. Қазір жалпы саны 391 денсаулық сақтау ұйымы тұрақты қызмет көрсетеді. Тиісінше саланы қаржыландыруда ондаған несиеге артқан. Мәселен, 2000 жылы салаға бөлінген қаржы 2 миллиард теңге болса, 2019 жылы 61 миллиардтан асып отыр. Алайда былтыр зерттеп-зерделеу жұмыстарының нәтижесінде аймаққа 95 алғашқы санитарлық көмек көрсету нысандарының қажеттілігі анықталды. Бұл мәселені шешу бағытында кешенді жол картасы әзірленді. Оның 30-ы пайдалануға берілсе, 65-інің құрылысы биыл бітіп, елді мекендер 100% қамтылып отыр. 95 объектке 6 миллиард 200 миллион теңге. Ал енді жаңағыдай үнемделген сметаны пайдалану және жекеменшік әріптестік қағидаларын қолдану нәтижесінде бұл екі есе арзандап отырмыз. Яғни бұл барлық 95 объектімізге біздің 3 миллиард 200 миллионға ақшамыз кетіп отыр. Өңірде жасыл экономика бағытындағы жұмыстарда көшілгері. Бұл жұмыстар әсіресе 2010 жылдары қарқын алды. Қазір күн, су және желден қуат өндіретін 11 электр станциясы жұмыс істеп тұр. Олардың жалпы қуаттылығы 169 мегаватт. Айта кету керек, қазір жергілікті тұрғындар баламалы энергия көздерінен өндірілетін энергияның 20%-ін тұтынып отыр. Жобаның құрылысы басталып кетті. Жалпы қуаты 118-де 5 миллиард теңгеге 233 мегаватты құрайтын болады. Екі жобаны биылғы жылы іске қосуды жоспарлап отырмыз жыл соңына дейін. Қызығушылық танып отқан инвесторлар біздің облысқа өте көп деп айтсақ болады, себебі біздің қолайлы климаттық жағдайы өте жоғары. 28 жылда аймақ ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерге жетіп отыр. Облыс бюджеті соңғы 15 жылда 12 есеге артты. Биылдың өзінде өңірдің экономикалық көрсеткіші 5%-ке өскен. Өндіріс көлемі 6.5, жеке инвестиция 20%-ке өсті. Биыл жыл басынан бері 430 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Әулеталықтар ынтымақ пен бірлікте талай күрделі кезеңдерді бірге өткерді. Қазір туған өлкенің өркендеуіне бірлесе үлес қосып келеді. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.